Бүкіл қазақстандықтар, мен қазір Северный Кипрдамын. Келген мақсатымыз New Millennium компаниясын в действительности бар ма, жоқ па деп ең бірінші сенбеген адам мен едім. Ойланып, толғанып, сөйтіп жазылған едім, бірақ мына жерге келіп, просто өзім өзіме өзім сенбей отырмын. Неге десеңіз, бұл реальная компания. Бүгіндікте ең жоғары деңгейдегі компания, которая в действительности ақша алатын, ақшаны беретін. Бұл жерде сіз, қалай айтсам болады, так. Все, все естественно, Иә. Все натурально, все. Барлығы шындық, шынайы шындық, ешқандай да лохотрон емес. Мен тіпті сөзімді жеткізе алмаймын, мына даже сене алмай да жүрдім 2-3 күн, но бірақ бұл керемет, керемет компания. Бір күнде жоғалтпау керек. Бір күнде, бір Бір сағат. секундта, бір сағатта жоғалтпау керек, себебі бұл бар шындық, бар компания. Бұл компанияда сіз қаражатыңызды көбейтесіз, финансовый жағдайыңыз жақсарады. Бұндай ақша еш жерде бермейді. Өмір бақи сіз жұмыс жасап, сондай ақшаны сіз таба алмайсыз. Бұл компанияда өзіңізге күш салып, өзіңізге сенімді болсаңыз, бір неделяда, бір аптада жасауға болатын компания. Ұялмай Жан-жағыңызға, айтуға болады. Иә, қысылмай, смело, қорықпай айтуыңызға болады, ешкімнен қорықпай. Ар жағында бұл кісіні кіргіздім ау, ертеңгі күні қалай болады деп ешқандай да қысылмаңыз. Мен өзім солай жүрдім. Мен тек өзім жазылып, бір адам ғана артымнан подписать еттім де, солай жүрдім ойланып: ертеңгі күні бұл ақша шықпай қалса, мен бұл кісіге қалай айтам, ол ақшасы шықпай қалса, мен қалай шығарып беремін деген Ойда өзімде болды. сенімсіздік болды. Ал енді мен елге келгеннен кейін мен қорықпай любой адамға, танысын, танымасын, жан жағындағы ағайын тума, барлығіне қорықпай, сенімділікпен айта аламын бұл компания, себебі бұл мықты компания, бар компания, болашағы өте керемет. Рахмет, сау Рахмет. болыңыз.